Осындай этножилетканың выкройкасын бірге құрастырайық. Ол үшін бізге ошы мойын ойындысы, оғы кеуде айналымы, шыпы иық ұзындығы, иіс жилетканың ұзындығы керек болады. Жилетканың ұзындығын осылай сызып аламыз. Менде 27 см болды. Енді кеуде айналымы оғыны бөлеміз 4-ке, оған қосамыз 2-ні. Менде 15 см шықты, оны осылай сызып белгілеп аламыз. Енді мойнын шығару үшін ошыны бөлеміз 2-ке. Менде 5 см шықты, оны осылай жоғарыдан 5 см белгілеп, нүктемізді қойып, астына қарай 5 см-ге 1 см қосып, 6 см белгілеп алып, екеуін бірге қосамыз. Бұл бізде алдыңғы мойны. Артқы мойнын шығару үшін осылай жоғарыға астына қарай 2 см белгілеп, 5 см-мен қосамыз. Мойны дайын. Енді иығын шығару үшін шыпы менде 7 см белгілеп, астына 2 см түсіріп, енді осы екі нүктені иықпен бірге қосамыз. Енді бізде қолтық ойындысы қалды. Ол үшін оғыны бөлеміз 6-ға, оған қосамыз 4-ті. Менде 12-де 6 см шықты. Енді осылай 12-де 6 см-мізді белгілеп, оған қарама-қарсы беттен сызып аламыз 12-де 6 см-ді. Одан кейін екеуінің арасына 45 градуста немесе 2 см осылайынан жоғарыға қарай сызып, екеуін қосып шығамыз. Бұл бізде артқы қолтығы болатын. Енді алдыңғы қолтығы ішке кіріңкі болғаннан кейін осылай 1 см ішке кіргізіп, асты мен үстін осылай қосып шығамыз. Біздің выкройкамыз да. Егер сіз жилетканың алды үшбұрыш болғанын қаласаңыз, осылай үстіндегі 5 см-мен астына қарай осылай сызып шықсаңыз болады.